Өскеменде Беларусь және Азербайджан тілдерінің күні өтуде. Шара облыста тілдер шеруі айлығы аясында ұйымдастырылған. Мерекеде Беларусь тілін үйренушілер өз ана тілдерін үйренудегі жетістіктерін дожинки, яғни асық жинау мерекесі арқылы, ал Азербайджан этномәдени орталығының өкілдері үйленудегі салт-дәстүрлері арқылы көрсетті. Қос ұлттың өкілдері мерекеде ерекше белсенді болды. Түрлі ойындар ұйымдастырылып, қазақ тілінде ән шырқат. Бүгінде аймақта 9 достық үйі бар. 61 этномәдени бірлестік жұмыс істеп тұр. Өңірдің аудан қалаларында ұйымдастырылған этнос тілдерін оқыту үйірмелеріндегі 43 топта 669 тыңдаушы өз ана тілін оқуда. Олардың 430-ға жуығы мемлекеттік тілді үйренуге ниет танытқан. Біз Қазақстан өлкесінде өз тілімізді сақтап тұрамыз. Біз Қазақстанда өте үлкен бақытты жасамыз. Біз бүгін салтымызды көрсеттік, өте жақсы болды.